Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда 20 жылдан бері орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылмаған тұрғын үйлер бар. Саны 200-ден асатын тұрғын үй халқы пәтерлерін электр құрылғыларымен жылтатындарын айтады. Есесіне тоқ үшін еселеп ақша төлейміз деп ашынады. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Бұл жылы құбырды 20 жылдан аңсап, қыста бір бөлмеде жылынып келе жатқан халық. Қарағанды қаласының іргесінде тұратын жұрт әкімдік назарынан тыс қалдық дейді. Өйткені шенеуніктер электр құрылғылармен жылынып отырғанымызды біле тұра жағдайымызды сұрап келмейді деп қапалы. Я вот здесь 11 лет живу, я ни разу здесь не видел, чтобы депутат приехал и спросил: люди, какие у вас проблемы? Ни разу такого не было. Мұндағы пәтерлер халыққа кірпіш зауыты қызу жұмыс істеп тұрғанда бұйырыпты. Бірақ көп ұзамай кәсіпорын құлдырап, баспаналарды әкімдік меншіктеп алған. Кесірінен зауытқа тиесілі жылыту қазандығы да жұмысын тоқтатқан. 90 жылдардан бері халық электр құрылғыларымен жылынып тоқ үшін 100 мыңдап ақша төлейтіндерін айтады. Айлықтарын шайлығына жеткізе алмай жүрген тұрғындар орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылуды қалайды. Ең аз салып дегенде 45, әйтпесе 60 мың теңге салам айына. Міне, алғы немен сіметпен жағымыз. Енді біз от жаққанан басқа жағдай жоқ. Бейін мен үйге от жағайын деп отырмын. Ал әкімдіктегілер Қарағанды қаласы бойынша мұндай тағы 200 тұрғын үйдің барын айтады. Бірақ әзірге атқамінерлер орталық жылу жүйесіне қосыла алмаймыз деп отыр. Өйткені... Недостаток тепловой энергии. Орталықтандырылған жылу жүйесіне қосуға қаражат жоқ. Бұл тұрғын адамдардың мәселесін жақсы білеміз. Атқамінерлер қыста электр құрылғыларымен күн көретін тұрғын үй халқына тағы 3 жыл күте тұруға кеңес береді. Өйткені 2020 жылы Қарағандыда жаңа магистральды жүйе өткізіледі. Бірақ 20 жылдан бері пәтерлерінде жаурап келе жатқан халық шенеуніктердің бұл сөзіне сенгісі жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.